Армысыз ағайын, Мұқағали Мақатаевқа өлең арнамаған қазақ ақыны кемде кем. Ал енді әдеби сын тұрғысынан Амангелді Кеңшілік ұлы кең қамтып жазып, кітап шығарды. Мынау ақынның өмірінен, шығармашылығынан түрлі естеліктерден құрастырып, көркем шежіресін түзген Жақыпжан Нұрғожаевтың мінекей «Кең дүние төсің даш, мен келемін» деген қалың, міне, қомақты кітап жарық көрді. Бүгін осы кітапты талдауға жиналдық. Бүгін хабарымызға Жақыпжан Нұрғожаевты, Бақыт Сарбалаұлын және Талдыбек Нұрпейісті шақырдық. Студиямызға қош келдіңіздер. Кітапқа кірісерден бұрын бізде әр саланың өзінің бір жетекшісі болады ғой. Көп жыл осы салаға баяғы Мұхамеджан Қаратаевтардан кейін, Сағат Әшімбаевтардан кейін бас көз болған деп айтайықшы. Сын деген журнал шығарған мына Бақыт Сарбалаұлы отыр. Бақыт аға, қалай ойлайсыз? Жаңа айтып жатырмыз ғой, өлеңді бәрі айырмайды деп. Әдеби сын тұрғысынан Мұқағали Мақатаев бағасын алып болды ма осы біздің арамызда? Олай деп айту қиындау ғой. Өйткені әр уақыттың өз бағасы болу керек. Әр толқынның, әр жаңа оқырмандардың, жастар лек-лек келіп атыр ғой енді. Олардың өз бағасы бұрын бағаланып қойды екен деп қабылдау қатып қалмайды. Жаңа көзқарас, жаңа баға, жаңа таным келіп жатады ғой. Осы уақыт дейікші, осы бір кезеңді поэзияны түгел қамтып жазып жүрдіңіз ғой сіз. Мұқағали туралы жазған кезіңіз бар ма? Мұқағали туралы ең алғашқы мақаланы бәлкім мен жазған шығармын. Бұл шамамен 1978 екен. Өрт жүректің өмір дастан деген мақала жаздым. Сұрақты кездейсоқ қойып қалып едім, үстінен дөп түстім. Айта беріңіз. Енді ол мақала өзденді Мұқағали. Жалпы біз қазақ, әйтпесе оқырмандар дейміз ба, халық дейміз ба, қызық халықпыз ғой. Өмірдің өткеннен кейін барып шын бағасын беріп жатамыз. Ал енді өмірден өтер алдында бәлкім ауыр жүрді. Мен «Жеңіс жас» деген газетте жұмыс істедім, әдебиет және өнер бөлімінде. Сол кезде сол Мұқаңның соңғы бір ұлы шығармасы «Райымбек» осында жарияланды. Жаназасы «Моцарт» және «Жаназасы реквиемді» сол біз жарияладық. Содан кейін бәлкім оқырмандар шынымен де қызықты әрі бағалады. Мұқаңның есімі атағы дүркіреп жүре бердіге болады. Одан кейін артынша көп заман өмірден өтті. Соның әсері бар. Бір жағы жаңағы өзіміз жарлаған екі шығарма шынында ерекше шығармалар. Бұл енді қазақ әдебиеті ғана емес. Әлем әдебиетінде өз орны бар. Қайталанбас шығармалар десек артық айтпаймыз деп ойлаймын. Соған байланысты «Өрт жүректің өмір дастан» деген мақала жаздым. Енді ол мақала шынымды айтқанда Мұқаңның шығармашылығын жаңа қырын сырын таныстырып қана қойған жоқ, тіпті менді көтерді деген болады. Осыдан кейін Бақыт Сарбалаұлы деген сыншының көп жерде танитын болды ғой. Сондықтан өзі екі жақта. Жақсы шығарманы жазсаң, оны сен көтересің, ол сені көтереді. Сондай жағдай бастан кешкен. Ол кісі енді ауырып жүрді дедіңіз ғой, оқи алдыңыз ба мақалаңызда? Мақалам ол кісі өмірден өткеннен кейін шықты ғой. Өйткені жаназасын жерлердің алдында Аян Нысанәлин бөлім меңгерушісі сол кісіде тіпті не сақталған жаңағы шығармасын жерлағанда мен қысқаша алғы сөз жаздым, соның ішінде келтірдік қой. Мен ауруханада жатырмын осылай деп, санаулы күндерім қалған сияқты деп өзі жазды. Шын мәнінде реквием Моцарт жаназасы ол кісінің өлімімен өмір туралы бәлкім қоштасу дейміз ба, әлемдік тұрғыдан келгенде де
осы өлім мен өмір кейде жалғасып жатады ғой. Сыпты бірақ процестіге болады, егер үлкен тұрғыдан келсек. Енді сол адамның өмірдің соңғы сәті, өмірдің ең мәні мен мағынасы сол туралы шығарма ғой. Ол енді шынында да жұрттың бәрін таңдандырды. Әріптестерін де, халықты да. Сондықтан осыған байланысты бір жағы мақала жазылды ғой. Әрі әсермен, әрі ақын ағамыздың қоштасу сияқты болды. Содан кейін кімсің Мұқағали болып халық жаппай танылды ғой. Одан кейін араға бір шамалы уақыт салып соңғы шығармалары жарық көрмеген. Жарық көрді, сол кітапты тіпті бір қой беріп сатып алды ма, жаппай халық іздеп оқыды. Оның таралымы да көп болды. Мұқағалидың алсадан кейін Мұқағали соғырдан түскен жоқ, тек әдебиеттің биігінен, өмірдің, өнердің биігінен көріне берді, жарқырап деуге болады. Бәрекелді, жаңа айттыңыз ғой. Енді мақала өмірден өтіп кеткеннен кейін жарияланды деп. Өмірінде, көз тірісінде көп жылы сөз ести алмай кетті ғой. Әдеби сын тұрғысынан. Енді кеткеннен кейін көп нәрселер жазылып жатыр. Енді өлеңде әдеби сында бар. Ал енді мына қолымызда мынау көркем шежіресі, көркем бейнесі екен. Оқып шықтыңыз ба? Көңіліңізден шықты ма? Оқып шықтым және бұл кітап туралы да мен кәдімгідей көлемді мақала жаздым. Жақыпжанның жүрек жыры деп ат қойдым маған. Қандай деп? Жүрек жыры. Жақыпжанның жүрек жыры. Аха. Енді бұл шығармашылық Мұқағалидың жүрек жыры болса, мынау соған ғашықтықпен танып махаббатпен жазылған кітап қой. Сондықтан да мында жаңа деректер көп. Әсіресе енді Жүсіпбек, мынау біздің әдебиеттің кейде қасіреті, кейде бір ерекшелігі дейміз ба, ақынымызда отыр, бізде талант өте көп, бірақ шығарманы махаббатпен, шабытпен, жүрекпен жазбайды. Салқын жазады. Құр қаламмен, талантпен, оған жүректің махаббаты, оты, жылы отылмаса, мен ойлаймын, ол шығарма шынымен де ұлы шығарма болуы қиындау. Қадыр Мырзалы деген ақын баяғыда айтты ғой, сол алғашқы кезінде жүректен шықпаса жүрекке жетпейді. Сондықтан да мына шығарманың басты ерекшелігі Мұқағалидың барлық өлеңдері не жазса да жүрегін жарып тұрған шығармалар деп ойлаймын мен. Оның бойында Мұқағалидың махаббаты, жүрек оты, жан жылуы бәрі сонда мөлдіреп тұр ғой енді. Жақыпжанда сондай салға қалай деуге болады енді. Жақыпжан мысалға көш басындағы қазақтың үлкен жазушысы деп айтпаймыз ғой енді. Айтып келген жоқпыз, бірақ мына шығармада шынымен де Жақыпжан қара өзіп, қатарынан озып, және Мұқағалиға лайық кітап жазды. Сондықтан да бұл кітап Жақыпжанды көтерген, Мұқағалиді таныстырған, халықпен және бір таныстырған, табыстырған жақсы кітап. Дұрыс. Райымбек, Райымбек деген поэмасы. Сәрсенбі Дәуітов, бағанағы Сейд Ахмет Бердіқұлов, Кеңес Нұрпейісовтар бәрі ат салысып, бәрі ат салысып шығарды сол Райымбек, Райымбекті. Негізінде шығу шықпауы белгісіз болып тұрған дүние ғой енді. Кейін көз кеткеннен кейін шықты, иә, өзі кеткеннен кейін шықты. 20 жылдығына. Иә. Ал енді бірақ осы бір күрделі шығармалар ретінде екі нәрсе айтылады. Біреуі бәкен айтып кеткен реквием ақынның өзінің тағдырына бәлкім сәйкес келеді. Содан кейін мынау құдайлар комедиясы, Аллегридің аудармасы, біреуі өзінің төл туындысы. Сіз Асқар Сүлейменовпен бірге сол шығармаларды талдауынан бастапсыз. Енді Асқар Сүлейменовтің үлкен интеллектуал екенін бәрі біледі ғой. Сонау Джованни Боккаччолардан бастап, баяғы Декамеронның авторы, содан барлығын басынан бастап қамтыған екен. Сол жерде бір нәрсе есіме түседі. Маған Бексұлтан Нұржеке ол айтып еді. Мұқағалидімен қоштасып жатқан кезде қарасам, бұрышта
бір адам теріс қарап жылап тұр екен дейді. Жанынан өтіп барып қарасам, ол Асқар Сүлейменов екен дейді. Мына жерде өзі сондай, бұл енді роман эссе деп біз ат беріп отырмыз. Сіз бірнеше хикаяттар, әңгімелер, эсселер бәрін жинақтап бердіңіз. Соның біріншісі мәңгілік аза күй. Осы кітап жазу ойыңызға келді, қалай келді? Сөнген осындай тақырыптар, қаншама дүниелер ақтардыңыз, материалдарды қайдан жинадыңыз, кімнен алдыңыз, айтып беріңіз. Мұқағали туралы ең алғаш Райымбек атамыздың 300 жылдығына журнал жасау керек болды. Ол журналдың атын Мұқағали журналы деп атадым. Сол журналды бастап шығарғанын кейін Мұқағали туралы көптеген деректерді іздей бастадық. Сол іздеген кезде бірін таптық, бірін тапқаны жоқ. Мен енді сол кезде бастап мына Мұқағалидың көзін көрген, Мұқағалимен бірге болған ақын жазушылардан интервьюлер алдым, сұхбаттар алдым. Ең алғашқы сұхбатым Әбіш Кекілбаев. Әбіш Кекілбаев біттен сұхбат алдым. Одан кейін Фариза Оңғарсынова-дан, сонан кейін Нұрғожа Оразовтан, одан кейін Кәкімбек Салықовтан. Мұқағалиды тану үшін сондай өзіміздің елдің бір туар азаматтары, бір туар жазушылардан солармен сырласып, сөйлесіп, Мұқағалидың танымдық дүниелерін өзіме бойыма сіңірдім. Бәрекелді. Yeah. Дегенмен де мына жерде бірінші хикаятыңыз міне, реквием хикаят, мәңгілік аза күй. Асқар Сүлейменов пен Мұқағали Мақатаевтың арасындағы әңгімемен өтеді. Өрбейді. Бұл Асқар Сүлейменовті бәкең бәріміз Леншас газетінде бірге қызмет істедік. Сол жылдары Асқармен таныстық. Асқармен танысқанда жай танысқанымыз жоқ. Сол бір күні Мұқағали Мақатаев осы неге келді? Редакцияға келді. Ол мені Жетісу газетінен танитын деді. Оның алдында әскерден келген кезде екеміз кегенге бірге бардық. Бір көк қасқа машинаның ішінде. Сонда жақсы танысқанбыз. Сол келгеннен кейін бала жүр деп мені жаңағы далаға шығарып келе жатқан кезде алдымыздан жаңағы Асқар кездесті. Асқар кездесіп еді, мынау менің інім, менің бауырым деп жаңағы Асқарға танысты ғой. Сон екеуі мына паркке бардық, сол ары-бері жүрдік, сөз сөйледі. Екеуі керемет жолдас екен. Бірімен бір жаңағы көптеген әдебиет туралы, кешегі әдебиет, бүгінгі әдебиет туралы көп сөйлесті. Соның ішіндегі оның алдында кім? Моншадағы мүшәйра деген мен бір... Мына кітаптың ішінде бар. Соны жаздым ғой. Сонда мына Дантені аударарда Мұқағали Моншаға барып, тазарып, Дантені бастайтын алдында сондай өзі бір керемет жаңа күйге кешеді екен. Соны айтты. Дантені осылай бастап жұмыс жасап жатырмын деп. Сол кезде екеуі көп деген жаңағы айтты, сөйлесті. Соныменен екеуінің сөздері, жай сөздер емес, кәдімгі ірі кесек. Мысалы, ол кезде Асқар Сүлеймен әлемнің әдебиетінен үлкен хабар бар екен. Ал енді Мұқағали Алматыға келгенше, жаңағы өзіңіз айтқан анау Карл Маркс пен Ленинді бастап, сонан кейін әлем әдебиетінен үлкен кереметті сусындаған адам. Мысалы, енді бүткіл орыс ақындары да Карл Маркс туралы поэма жазған жоқ қой. Білмегеннен кейін несін жазады? Білгеннен кейін Мұқағали еркін поэмалар жазды. Ленин туралы жазды поэмалар. Соларды өте жақсы білгеннен кейін жазды ғой. Сонда екеуінің терезесі тең.
мына әлем әдебиетінен өзіміздің елдік тұрғыдан ағымын бәрлігін осы екеуінен алғаш естіді. Мына жерде сіздің реквием хикаятыңыз былай басталады екен. Енді біз роман эссе деп отырмыз ғой. Асқар күйтабақты сынан шығарып ойнатқыш радиоланың тіліне салды да конвертін Мұқағалиға ұстатты. Өзі терезе жақтағы креслоға жайғасып, екі қолын айқастыра кеудесіне қойып тыңдауға кірісті. Менің де есімде, біз енді жас болсақ та Асқар Сүлейменовті көрдік. Үнемі күйтабақ қойып тыңдап отыратын, рубаяттар тыңдап отыратын, және бала демей бізге де хабарласып, мынаны тыңда деп тыңдатып отыратын. Соның барлығы көз алдыма келді. Ал енді сізде осылай басталады, екеуінің әңгімесі арқылы өтеді. Тұтас бір бөлім Асқар Сүлейменов пен Мұқағали Мақатаевтың әлем әдебиеті ішінде мынау реквиемнің қалай жазылғанына байланысты барлық ақпараттарды беріп отырасыз. Осылардың барлығы, әсіресе ішіндегі диалогтардың барлығын мен ойлағам ғой, сіз ойдан құрастырдым екен деп сөйтсем, өзіңіз тыңдаған екенсіз ғой шет жағасын. Бұл негізі Мұқағалидың әдеби дамуына, ақындық процестерді игеруіне Асқардың өзіндік әсерлері бар. Көптеген әсерлері бар. Мысалы, жаңағы бекер үйге шақырып, күйтабақтарды тыңдатып отырған жоқ. Реквиемдерді тыңдатты. Реквиемдер тек қана Моцартты ғана емес, ол Еуропа ақындарының, Еуропаның жазушыларының ішінде көптеген жаңағы жоқтау реквиемдері бар. Мысалы, бір кімнің орыста Анна Ахметова ма? Реквиемі бар. Сонан кейін тағы басқа кімнің қазір орылмай тұр тіліме. Мысалы, солардың реквиемдері жазған. Сонда Асқар айтады ғой, мен соларды саған оқытайын, берейін деген жоқ, мен оларды оқымай-ақ, өзім енді мына Моцартты тыңдағаннан кейін, мына әлем музыканттарын тыңдағаннан кейін, бұл өте керемет жоқтау екен деп жаңағы музыканы бұл да түсінеді ғой. Мысалы, қазір мен жазылмай қалды, Асқар Сүлейменов мына ұйғырдың мақамдары бар. Ол мақамдардың ішінде де жоқтау бар. Соның барлығын жаңағы кімге естірткен ғой. Соны естіді, сонан кейін жаңағы екеуі сондай әңгіме дүкен құрған. Әңгімені былай ғып жақсы берген екенсіз. Ана күйтабақ біткен кезде үнемі ауыстырып отырады ғой. Ол кезде енді айналып тұра береді күйтабақтың. Сол ерекшеліктерінде жазыпсыз. Былай дейсіз, Асқар күйтабақты екінші жағын ауыстырды. Музыкада білмеймін, әлемдік әдебиетте өлім тақырыбы махаббаттан кейін екінші орында тұратын мәңгілік тақырып сияқты ғой, деді Мұқағали. Мұқа, әңгімені әріден қозғасақ, оның бастауында ежелгі гректер Эллада елі тұр. Олар күллік классикалық әдеби жанрларды ғана емес, мәңгілік тақырыптарды да дүниеге әкелді. Антикалық дәуір құрдымға кетсе де, олардың қозғаған тақырыптары мәңгілікке қалды. Зада классиканы түртіп қалсаң, оның ар жағынан Эллада еліндердің елесі ағараңдайды. Еліндерді өлім қорқытумен бірге жұмбақтығымен де қызықтырды, дейді. Енді Асқар Сүлейменовте де мағжаннан бастаймыз ғой енді, өлім тақырыбы деген кезде. Бұл жерде анау античный литература жүрді ғой журналистикада. Одиссея деген сұмдық дүниені кезінде сол античный литературадан біз оқыдық. Сол античныйден бізге Морозов берді. Морозов маған өте қатал қарады. Қатарлы қарағаны бір күні сол жаңағы тәртіп бұзып қойған болуым керек. Соны мен бір екі рет зачет экзаменға жеткізбей жүрді. Сонда айдың жарығын емес, ертең күн сәулесі қалай шығады, солай жаңағы античный литератураларды оқып, жан жақты жаңағы кірістім ғой. Кейін солардың маған әсері болды. Мына жерде қосылған жаңағы сіз айтқан дүниелердің ішінде
жаңағы бұл античный литераторлардың басы жоқтаулары өте көп беріледі. Ал енді бізде атамыз қазақ тоже жоқтауды орыстарда да бар, бірақ атамыз қазақта жоқтау деген өте керемет бұрын болды ғой. Мысалы, бір адам өлген кезде соны жоқтауы. Мысалы, мен әріреге бармай-ақ, мынау Мұрат Каримулдин деген қайтыс болды. Өте керемет әнші, өте керемет күйші болды. Оралдан шешесі, жерлейтін кезде шешесі келетін болды ғой. Қайтыс болған кезде. Бірақ самолет келетін уағында самолет дұрыс келмеді тағы. Бейіттің басына пардық. Мұратты жерлеуге. Сол кезде сол қабырға түспей тұрғанда шешесі жетті. Аэропорттан сол машинада тосып тұрған соң. Ал енді Алексі Құдай-ау сол Махамменен жоқтау айтқан кезде сай сүйегіңді сырқыратады. Ол реквиемінен немене? Соны естіген кезде адам мына несін көзінде жас алдық, жүрегіміз көтерілді. Бұл бұндай қазақтың реквиемлері өте көп. Мына жерден де бәрін келтіргем жоқ. Өзіңіз айтқан Мағжанның жоқтауы да, ең соңғы өзіңіз жоқтауы да. Мысалы, Саржелеу әнін керемет тереңірек тыңдасаңыз, қазақ даласына осындай азаматтарына шығарған Нұрғисаның жоқтасы еспес. Өткені оның жаңағы сырын тек қана біздің қазақ жұрты ғана түсінбейді. Әлем Саржелеудің музыкасына деген өте ғашық құмар. Біздің хабарымызға мына әніңіз Талдыбек Нұрпейіс қатысып отыр. Бұл шақырған себебіміз бұл тарихшы, белгілі үлкен тарихшы. Осы мына Мұқағалидың Райымбек деген дастаны туралы сұрағымыз келеді. Бір қызығы, тәуелсіздік алғаннан кейінде бұл дастанға көп назар аударылмай келе жатыр. Ал бұл жарияланған кезде сенсация болған. Кеңес заманында жарияланбай қалды. Енді өлеңді жарияланбай қалу жарайды, түсінеміз. Әңгіме жарияланбай қалса түсінеміз. Ал енді үлкен поэманың жарияланбай қалуы, ол автор үшін үлкен қасірет, қайғы деп айтуға болады. Өйткен оған соншама күш, еңбек жұмсалады ғой. А бір қызығы, біз қазір осы Райымбек туралы көп айта бермейміз. Ал бұның ішкі қуаты деген диапазоны қандай кең, масштабы үлкен. Сол кезде осы тақырыпқа алғашқы болып барған Мұқағали Мақатаев болып отыр ғой. Осының тарихы жөнінде, шежіресі жөнінде, қалай жарық көруі жөнінде айтып берсінші. Осы жерде сіз қамтып жазған мен қаншалықты сәйкес келеді екен? Мұқағали Мақатаевтың бар шығармасы терең тарихқа негізделіп жазылған. Барлық шығармасы. Абай айтады ғой, туғанда дүние есігін ашады өлең, өлең мен жер қойнына кірер денең деп, сол адамның бесік жырынан жоқтау жырына дейінгі бүкіл өмірі Мұқағалидың жырларында тұнып тұр. Бақтағым шынымен айтып кетті, Жақыпжанның жүрек жыры дейтін. Мына кітапты оқып отырып, мен тағы да екінші мәрте көзім жетті. Сіздің сұрағыңыз бойынша, Мұқағали Мақатаев ағамыздың Райымбек поэмасының жазылуы туралы мен онша көп білмеймін. Бұл кісі қай уақытта жазғанын. Ал басылуы туралы мен жақсы білем. Былай болған екен. Мұқаң 50 жасқа келген 81-ші жылға күзге қарай Сейдахмет Бердіқұл ағамыз Ғылым академиясының тарих этнология институтының директоры академик ағай Нүсіпбековке Райымбек поэмасын әкеледі. Ағай заманда сол кісілер мына шығару керек екен Мұқаң 50 жылдығына деп 81-ші жылы. Содан кейін осыған тарих институты жақсылап тарихи анықтама жазып берсін
Райымбек поэмасы шынымен осында болған оқиғалар шынымен болған ба, болған жоқ па, соны дәлелдеп тарихшылар жазып берсін дейді. Содан кейін Ақай Нүсіпбековаға ағай Кеңес Нұрпейісовна табыстады. Сен мынаны Мұхаңменен замандас болдың, бірге жүрдің. Енді бір өтеуі болсын Мұхаңа деген. Сен осыны дайындап тарихи анықтама жаз дейді. Сол Кеңес аға жазып, екі бет қып жазады. Жазып оны кәдімгі ол кезде компьютер жоқ, мәшінкеге бастырып, Ақай Нүсіпбековке алып келген кезде, ой, мынау өте жақсы жазылған екен, тағы да бір-екі ғалымдармен ақылдасып деп, сонда Кеңес аға этнография бөлімінің бастығы, тарихының докторы, мықты ғалым, этнограф ғалым Халел Арғынбаев ағаға оқытады. Сол екі кісінің алғы сөзіменен 81 жыл күзде бұл жарық көреді. Мен ол кезде бірінші жыл оқимын, мен киоскадан сатып алып жүгіріп келдім, сіздер алғы сөз жазыпсыздар ғой деп. Сол Кеңес аға қарап отырды, бұның өзі бір тарихы бар деді. Қалай деп едім, осылай біз жазғанбыз деп. Сол Кеңес ағаларын жазған, Арғынбаев екеуінің жазған алғы сөзі мәшінкеге басылған түп нұсқасы қазір менде. Оны Сейдахмет аға алады да, жаңағы Жанболат Ауыпбаеваға береді. Жанболат Ауыпбаеваға сол жерде қызмет екен. Мыналар тарихи түрде анықтапты. Сен енді кішкене саяси реңк бер деп. Соны Жанболат аға ана жерде сол жазылған мәшінкеге басылған екі бет қағазға өз қолыменен қаламменен кейбір жерлерін Қазақстанның Ресейге қосылғанын бір екі ауыз сөз қосқан, сөйтіп алғы сөз Халел Арғынбаев пен Кеңес Нұрпейісовтің екеуінің алдымен шығып кетті. Лениншіл Жас газетінің үш қатарынан үш апта бойы нөміріне шықты міне. Бұл сол айында біз бұл Райымбек поэмасын, мен енді 40 жыл болды жоғарғы оқу орнында жүргеніме, сол Райымбек поэмасын бүкіл қазақ халқының қазақ жоңғар соғысына қатысқан тарихымен қосып, әр кезде студенттердің жазу столында жататын еңбек деп айтуға болады. Әрине, мына Жақыпжан ағаның мынау кең дүние төсіңді аш мен келемін дегенді 2 жыл болды қолыма тигені. Алғаш парақтап қарап шықтым да қарым тоймай қалған сияқты болды. Қайтадан оқыдым. Сөзім Жақыпжан ағамыз жағы шынымен жүрегімен жазған екен. Былайша айтқанда Жақыпжан ағаны мықты журналист ретінде білеміз, керемет баспагер ретінде білеміз, ақын ретінде білеміз. Ал мынаны қарап отырсам, Жақыпжан аға үлкен ғалым, тарихшы екен. Осыған мен көзім жетті. Енді жағы Нұрғиса аға мен де қазір Мұқағали ағамыздың кездесіп талай шығармалар ортақ жазғандағы туралы тағы әңгіме бола жатар. Менің мына кітапқа студенттерге қолдарына таласып оқитын болды. Тағы бар ма, тағы да қарайықшы деп терең көптеген біздің оқырмандардың жай сырттан естіп көз жетпей жеткен дүниелерді осы кітаптың ішінен тауып жатқан жағдайымыз бар. Кітаптан үзінді оқығым келіп отыр. Қарасазға жеткенше Мұқағали мың сан ойларының орамын ағытып, дүр дастанының нобайын көз алдына келтіріп, түрліше нұсқалады. Тақырыбын қалай қойса болады? Райымбек батыр. Мақаңның Батыр Баян атты мағжанда айтады. Батыр Баян атты дастаны барын естігенді. Шын дерегіне жете алмады. Поэмасы тұрмақ, мағжанның атын айтуға қорқады бұл жұрт. Не дерсің? Қор болған халқымай, батырың түгіл ақыныңды әспеттеуден жүрексінесің. Суыр дайын күн кешіп, әркім ойлап өз басын, тұлпарларды тұқыртып, тұғырлары озғасын. Бүйрегіндей сиырдың бөлшектенген бұл қазақ, құмалақтай бытырап, қалай ғана тозбасын. Өз көлінкөсінен қорқатын ездерің шындықты айтқызбайтын болды ғой. Жоқ, Мұқа, шындық мақаңдармен бір көлген. Шындық бұрмаланды, ашшы шындық тәтті өтірікке айналды. Осы күнделіктерінде бар ма, осы сөздердің барлығын сіз көркем образ ретінде өзіңіз шығардыңыз ба? Жаңағы Райымбек поэмасын жазардың алдында толғаныстары ғой. Иә. Мына Нарынқолда Әлнұр деген керемет ағамыз болды. Ол советтік шекараның редакторы. Мысалы, кімнің Бердібектің бір жақ жолдасы, Мұқағалидың тәрбиешісі, Сағаттың тәрбиешісі.
Баққожаның тәрбиешісі. Мына осындағы бүткіл қалам ұстағандардың бәрінің тәрбиешісі Әлінұр аға. Әлінұр ағаның үйіне келіп, екеуі ақылдасады. Бұл поэманы. Сонан кейін сол ақылдасып болғаннан кейін жаңағы тақырыптарын ойлайды. Сонда Әлінұр ағаның айтқаны бар екен. Егер ол енді әр уақытта айғайлап айтады ғой. Шіркін ай дейді. Райымбек деп қойсаң, бүгінгі жағдайда ол әруақ шақырған болып есептеледі. Осы қалай болар екен деген ой айтады ғой. Сол кезде Мұқағали жаңағы жеткенше, қарасызға жеткенше ойланып келген ғой. Мына қараңыз. Кітаптан үзінді оқып берейік. Тура осы сіз айтып отырған жері. Көз ілініп кетіпті. Райымбек. Өз атын өзі шақырып шауып келеді. Байғаттарын тосып тұрған жұрт өз атын өзі ұрандағаны не істеп тіксініп үрпиісе қалды. Көп нүктелермен беріп отырсыз ғой енді. Әкесі ашудан түтігіп деп бағана Райымбектің тарихын баяндап кетесіз. Сол жерде жұрт ойланып қалды. Райымбек деп бағанағы айғайлап атыр ғой дүрлігіп. Мұқағали селкете қалды. Жұрт өте түсті. Әй, шопыр бала, байқасаңшы, қоңыздай автобус ебедейсіз бұрылып теңселіп кетіпті. Райымбек. Мұқа, таптың. Дауысы шығып кетсе керек, қасындағы егделеу кісі бетіне бажырая қарады. Не дейсің, қарағым? Сонша не таптың? Жай апа, ауылға кеп қалдық дегенім ғой. Келдік қой ауылға. Көз жетер жерде ауылдың сұлбасы да көрінді дейді. Көркем шығарма ғой енді. Бұл енді Райымбек поэмасының қалай дүниеге келгенін картинасын жасаған екенсіз ғой. Өмірге қалай келгенін. Бұл енді сол кезде біз Леншоста Бақыт екеміз бірге жұмыс істеп жүрдік қой. Ал енді бұл жерде Сейдахметтің батырлығы шексіз. Райымбек деген әруақ шақыру ғой ол кезде. Бірақ тарихын тақырыбын өзгертпей қойды. Өзгертпей сол күйінде қойды. Райымбек деп. Оған жаңағы 10 толғанып сол Сейдахметтің батырлығының арқасында Райымбек боп шыққаны. Жақшанаға тоталитаризм заманында бағанағындай аруақ шақырған Райымбек деген поэма жазу Мұқағали үшін бір ерлік болса, оны сол қалпында біз өзімізде газетте естідік қой, оқыдық қой, өзімізде газетте жүрдік, жұмыс істедік, білеміз. Жаңағындай тақырып қою деген ол үлкен оқиға болған. Бұл Сейдахмет бердік болу үшін екі ерлік екен. Одан кейінгі бағанағы біздің академик ғалымдарымыздың да бұл Райымбек. Бұл енді жарық көру. Бақтаға осы Райымбек поэмасы дастаны құбылыс қой біздің поэзиямыздағы. Ол жарияланған уақытына ғана тәуелді емес, жалпы әдебиетімізде сондай құбылыс. Бұл анау бір біздің үлкен бір жырларымызға ұласып кетіп атқан дастан ғой. А неге біздің әдебиетшілеріміз назар аудармайды осыған? Соңғы уақытта бұл Райымбек туралы бір мақала жазып жүрген адам көрген жоқ бұны Амангелдіден басқа. Қалай ойлайсыз аға? Жаңағы тарихы жарық көру айтылып жатыр ғой. Шынында да үлкен құбылыс болды ғой, енді ерлікте болды. Енді оны қалай деуге болады енді. Кезінде мен сол арнайы мақала жаздым. Кәдімгі арқам шымырлап отырып, әруақ тамып деуге болатын шығар. Мен тақырыбын Мұқағали деп қойдым. Енді ол да жарық көрді. Бағанағы Райымбек деген сияқты алған екенсіз ғой. Мұқағали деп қойдым, кейін шықты ғой, ол да жарық көрді. Енді біздің ол дастан адамның рухын оятатын, халықты оятатын, ең бастысы құлдықтан қол үзіп, енді мақтанамыз ғой. Есіміздің өзі қазақ деген еркіндік, бірақ шын мәнінде көбіміз қалып кеттік, не керек, бодан болдық. Бір жағы тұрмыс береді деген сияқты. Сол кезде
атты шығарма жарқылықтың Найзағаймен бір тең болды ғой енді. Мұқалиды жалпы бізде қателік көп қой. Салға, мына 30 жылымыз кейде бекерге кеткен сияқты көрінеді. Әрине, оның орны бар, бізге бергені бар. Бірақ дегенмен, біздің тәуелсіздігімізді өз деңгейінде нығайту жөнінен, сосын тарихтан қазіргі заманның ортасын қойып тұрып, өз халқымыз орнын алу үшін тұрғысынан келгенде біз әлі қайтадан ояну керек болып тұр ғой. Осындай шығармаларды жаңаша сана тәуелсіздігімен бағалауымыз керек сияқты ғой. Жалпы Жүсіпбек кейде бір екі мақалада кезінде жазған, бірақ ол қалып қояды ғой. Салға Мұхтар Мағауиннің тірі тұлып кесік бас деген бе повесі бар шағын. Моңғолиядағы жалама қырғыны кезінде қазақтың болысын анау қалмақтың иесі Әмірсананың алдамша ізбасары тірідей терісін сыпырып бауыздайды ғой енді. Сол тері Прагадағы музейде тұр. Ал енді осындай шығарманы Райымбек дастанын әрбір қазақ білу керек қой. Оның есесіне жаңа өзің айтқандай, менің ойымда сол кезде ұсыныс айтқанда, миллион данамен шығарып, мектептің бәріне оқыту керек. Тіпті, орысша айтқанда, заставить етуіміз керек. Өйткені, қазір ұрпақ, жастар, біздің болашағымыз, біздің келешегіміз болса, соны қалыптастыратын келешек ерлер болатын болса олар. Осы Райымбек дастанын міндеттерді христианасиялық кәдімге қалдырмай оқытуымыз керек. Ол миссияны енді бір жағы не айтатын бар енді оны. Әлемі деңгейден қарасақ, қазақ халқының қалғуы, өзінің оянбауы, тарихтағы біз 2000 жыл бойы, 3000 жыл бойы аттан салған еліміз ғой енді. Сол тозғыдан келгенде, бірақ енді мына Димаш Құдайбергеннің әні қазір оятып жатыр ғой. Сондықтан меніңше ештен кеш жақсы, Райымбек дастанын осылай оқыту керек. Өте жақсы ұсыныс айттыңыз. Осы Райымбек дастаны кеңес заманында жазылды деп отырмыз ғой. Ол кезде архив материалдары да жеткіліксіз. Кеңес заманында. Сіз тарихшы ретінде айтыңызшы, тарихи оқиғалармен қаншалықты сәйкес еді? Бұл енді бұл кезең қазақ жоңғар қатынасының қатты шиеленісіп тұрған кезі ғой. Енді жоңғарлар дейтін сол Шыңғыс ханның кезінде сол қанатта ұстаған 4 ойрат елі, Дербен ойраттар дейді, Құршауыттар, Торғауыттар, Қойшы Рус дейтін сол қанат, жоңғар дейтін сол қанатты білдіреді. Сол қанаттың Қытайменен соғысты тоқтатып, уақытша Қытайдың императоры қайтыс болады 1721 Канси. Соны Қытайменен соғыс жатқан жоңғарлар бүкіл әскерін қазақ даласына жіберген кезең. Ол енді жағы Райымбек дастанында анау қиын жағдайдағы ерлік көрсеткендерін, жағы Райымбектің әкесінің өзі түке дейтін, тарихта соқыр түке дейді екен, көзі түке. Өйтіп соқыр түке дейтін жағы жауға кірген кездегі көз жан жақтағы жаудан басқа ешнәрсе көрмейтін, қиратып шығатын сондай батырлар болған. Осының бәрі жағы тарихи дастанда керемет келтірілген, шын мәнінде оқиға керемет жасалынған. Соның екінші мәселе жағы Бақыт аға айтып жатыр, сіз өзіңіз айтып жатсыз, осы Райымбек дастанын оқыту керек деп. Мен кеше Астанада сөйлеп келдім, Қазақстан жошылушының мұрагері деген тақырыпта. Сонда айттым, әскери академияда оқытқан кезде сіздер әскери училищелерде оқу орындарында субордтың соғыс өнері деген жеке тақырып болды, спецкурс. Вот субордтың соғыс өнерінің орнына Қабанбай, Бөгенбай, Райымбек батырлардың соғыс өнерін оқыту керек әскери. Мысалы бізде 67 мың қазір әскерилер бар. 227 мың ішкі істер министрі, ішкі әскерлер қазір ұлттық ұлан деп атқан. Солардың бәріне осы біздің батырларымыз соғыс өнерін үйрету керек. Соғыс өнерін қалай елді қорғағандығы туралы. Сонда ел қорғайтын нағыз патриоттар шыныменен шығады. Қолына қару ұстап, біз осы отанды, мысалы, қазір Қазақстан әлемде саны жағынан 62-64-ке кетіп қалды қазір. Бізден бір екі халық саны жағынан өсті. 9-ші орын алып тұрмыз жер көлемі жағынан. Талай жерімізден айырылып қалдық.
Қорған, Омбы, Астрахан, ар жақ Ташкент деген. Райымбектің, Бөгенбайдың, Қабанбайдың соғыс өнерін барлық оқу орындарында оқыту керек. Соны оқу бағдарламасын кіргізу керек. Ал енді мына кітапты оқып отырып мен бір қатты ойға кетем. Мысалы, Мұхтар Әуезов Қил заман жазды. Сол Қил заманның негізінде Тұрсын Жұртбаев ағамыз қаншама кітап жазды. Бейуақ деген кітаптарды. Мына Мұқағалидың шығармасының негізінде мына жазылған өте керемет жағы, сіз роман эссе деп отырсыз ғой. Сондықтан да ағамызды мынау творчестволық интеллигенцияның алдына шығаратын үлкен бір шығармаға ой деп есептеймін осы кітапты. Мен енді Райымбекке қайта-қайта тоқталып жатқаным және оның мына әдеби сында неге қамтылмай жатқанын қайта-қайта айтып отырғаным бекер емес. Мына кітаптың бір ерекшелігі және артықшылығы осы Райымбек дастаны қалай жазылды. Ол кезде Мұқағали Мақатаев қандай жағдайда болды, қандай күйде болды, ақпараттарды, архивтік материалдарды қайдан алды, кім кеңес берді, соның барлығын осы жерде жазған екен. Өзі бірнеше хикаят, әңгімелерден құрастырылған роман эссе ғой, барлығы сондай тұрғыдан алынған екен. Бұл жерде енді мына Мәңгілік қазақ үйінен басқа мынау Аққуарман деген бөлім бар. Аққуарман негізі Нұрғисаның бұл жерде екінші тақырып қой. Нұрғисаның үйінде 30 күн қонды деген әңгіме бар ғой. 30 күн қонбапты. Дариға мен қанша күн осы тақырыпта мен сөйлестім. Қонды ма, қонған жоқ па? Жоқ, күнде шақырып алып, екеуінің кездесетін күндері бар екен. Сол күндерде бұлар жаңағы ана кісі музыкасын жасайды. 30-дың ол жақ бұл жағында ән дүниеге келген. Сол 30 күнде 30 күн үйде қонып дейді. Жоқ, 30 күн қонбаған. Кім Нұрғиса ағамыз тақырып береді, кім мына тақырыпта жазып келді. Соны жазып келеді, музыкаға салып жүрсе, екеуі үйлесіп, құшақтасып, бірін бірі жаңа жетілдіріп отырған ғой. Соны күндердің күнінде Мұқағалидың жүрген жүрісі, тұрған тұрысы, Мұқағалидың жалпы адами тектілігі жоғары ғой. Артық айтпайтын, өзінен үлгі біреуді ұнатпаса ғана сөйлейтін адам. Ана жерде Мұқағали сол үйдің кәдімгі төл баласындай сол сыпайы кіріп сыпайы шықты. Ал енді келін қалай екен деп сол бір күні Мұқағалиға Дариға айттым деді, сен ертең келген кезде сен келінмен кел деп жаңағы лашыңды екеуін шақырып, соны тамақ беріп, шай беріп, сондай бір туысқандық жағдайда болған. Сол күндері мысалы Саржайлау дүниеге келген кезде Саржайлауды әнін шақыртып кімді бақытқа орындатқан ғой. Бақташымы орындаған, сонда сол әнді жазған Нұрғиса да сол күні қатты шаттанды дейді. Айтпаймын, мынаның сөзі де келді, әні де келді деп осындай бұл үйде сондай бірімен бірі өте жаңағы сыйлас болған. Мұқағали Мақатаевты шығарып салған кезде, қоштасып жатқан кезде бір әйел келіп бір тал гүл қойып кетті дейді, естеліктерді айтады. Оның ішінде мен Бексұлтан ағам байтады, сол Бақыт Әшімова әйелі деп айтады. Мен енді бәрін осыны жинақтап бір айтып көрейінші осы жерден. Бағанағы бірінші, бұл жерден көптеген біздің үлкен тұлғаларымыз, солардың образдар жасалған Бақыт ағайы. Мына мысалы қарасаңыз, Мәңгілік аза күйде Асқар Сүлейменов пен Мұқағали Мақатаев. Бұл енді жеке бір хикаят ретінде көлемі 56 бет екен. Одан кейін Аққуарман. Бұл Нұрғиса Тілендиев пен Мұқағали Мақатаев та. Бұл деген бір 200 беттегі кетіп қалады ма, көлемі тіптен көп екен. Содан кейін Гәкку Құмыр. Шәмші Қалдаяқовпен бірге жүргені, сырлары, керемет ғажап естеліктер бар екен. Содан кейін төртіншісі Жылқысы. Бұл Жылқысы Бексұлтан Нұржекеұлы мен бағанағы Мұқағали Мақатаевтың арасындағы оқиғалар. Бексұлтан аға да көп жазады. Бауырлық, ағайындық.
Осы жерде Бексұлтан ағаның көптеген жақсы естеліктері бар екен. Сонымен бірге күнделігінің көп беттері жыртылып қалғанын айтады Бексұлтан аға. Сіз келтіресіз бұл жерде. Бексұлтан аға өмірде де айтып жүретін бірталай біреулерге арнаған өлеңдер жоқ болып кетті, жыртылып кетті деген сияқты. Сол жерге көп нүкте қойып қана кетіпсіз. Сонан кейін Мұқағали Мақатаевтың бір сосын Бексұлтан Нұржекеұлының Мұқағали Мақатаевқа арнаған кәріс қыз деген Мұқағалидің махаббаты туралы бір керемет әңгімесі бар. Ол жерлерге де көп нүкте қойып кеттіңіз. Неліктен тағы да жасырған қосынша кітапты жазып отырып, тағы жасырған құпияларыңыз бар ма деп сұрайын деп отырмын ғой. Енді Мұқағали жаңа 45 жыл өмір сүрген уақытында Мұқағалидің жаңағы өлеңдерін оқыған студент жастар. Студент жастардың ішіндегі, оның ішінде қыздар оқыды. Оған Мұқағалидің өлеңін оқып, оған ғашық болмаған адам жоқ. Соның барлығын келтіру ол мүмкін емес. Мен енді солардың біразын білдім. Ал енді қазір оның айналасында өзіміз сияқты ағайын туыс болған кезде оның барлығын ашып жазудың ешқандай қажеті жоқ болды. Енді бұл жерде мен бір нәрсені сұрағым келген, бұны айтқанда қазір сөзіңіз аузыңызда. Ел айтып жүргендей біздің Мұқағали Мақатаев телім-телім болып тентіреп жүрген жоқ қой. Ол да бір 45 жыл болса да толыққанды өмір сүрді ғой. Осының кейбір қыртыстары, құпия жайттарын сұрап отырғаным ғой. Мұқағали сол әлгі көп адамдар ойлайды ғой, тек қана Мұқағали жаңағы 100 грамм ішіп сол көшеде. Олай емес қой, анандай творчествоны жазу деген оған күнде анандай болған жоқ қой. Мысалы көшеде келе атады Мұқағали. Келе атса алдынан бір қыз шығады. Ол енді жеке әңгіме, ол кірмей қалды. Қыз шығады. Сонан кейін қыз Мұқағалиға жолын беріп тұр ғой. Жолын беріп тұр, жолын беріп тұрған кезде үлкен адам, ер адам деп тұр ғой бір жағы. Ер адам деп. Сонан кейін айналайын өте бер десе, жоқ, сіз бекер адам емессіз. Сондықтан сіздің алдыңыздан қия өтпеймін дейді. Сонан кейін ой, мен Мұқағали ағаңды мен сондай сізді сондай күйде танып тұрмын дейді ғой. Сон жүр, менің әкем мен шешем мен оқуға түсу үшін Алматы қонақ үйінде жатыр. Сізді білет, біздің үйде сіздің кітабыңыздан көп дүние жоқ. Біз соның барлығын оқимыз, шай ішкенде оқимыз, жай демалғанда оқимыз. Жүріңізді бертіп келет қыз болмай. Сонан кейін Мұқағали дегеннен кейін ана кісілер құдай сынысын дастарқандарын жазып шай беріп соны кетеді ғой. Ертең ерте Мұқағали таңертең жаңағы есігін қағып тұр дейді жаңағы қонақ үйдің. Сол кезде ана кісі ойлаған ғой, енді кеше 100 грамм ішіп еді, енді соның басын жазайын деп келген деп. Соны кешегі менің жаңағы қызға деген жаңағы көңілімнің гонорары деп жаңағы өлең тастаған ғой. Өлеңі бар, сол қызға арнаған. Қарашаш деген сол өлеңі бар, жақсы. Мұқағалидің сондай азаматтық сондай парыздары көп. Екінші бір кітап жиятындай өзі ылғи солай болады. Осындай бір үлкен тұлғалар туралы жазылған кезде екінші кітап жазылмай тұрады, мен байқаймын. Мен енді ел күтеді ғой. Бұл енді жаңағы мен айтқан үлкен төрт тұлғадан басқа Нұрғиса Тілендиев, Шәмші Қалдаяқов, Бексұлтан Нұржекеұлы, солармен Мұқағали Мақатаевқа төрт хикаят тұр бұл жерде. Сонымен бірге Мұхтар Мағауин бар. Және бір естісеңіз, мынау ақ атан шөккен жер. Ол бағана Райымбектің жазылуына байланысты. Барлығының деректері бар екен. Мінен ішінде күрең көз, барлығы да таныс-таныс тақырыптар. Бағана моншадағы мүшәйраңыз бар, барлығы да түгел. Осы деректердің барлығы сіздің де ойлаймын, өз өмір бақи жинап, ішіңізде жиналып қалған ғой. Мен енді 5-ші жылы қалай Мұқағалидің журналын шығардым.
Бүгін келесі жыл 20 жыл болады. Соның ішінде Мұқағалидың оғынға дейін білдік қой, талай енді жаңағы жерлесіміз ретінде кездесулерді болып жүрміз. Сол кезде мен Мұқағалидыға қатты тоқталдым ғой. Бүгісінің несі бар, несі жоқ деп. Жаңыл сізге тағы да айтып кетуіме болады. Мұқағалид білетін адамдардың бәріменен жаңыл сұхбат жүргізіп интервью жасадым. Сөйтіп солардан сырдесті таптым ғой көптеген. Соның арқасында оның біреуі шықты, біреуі шыққан жоқ. Біреуісі мынаған кірді, біреуісі кірген жоқ. Оның енді кірмейтін көптеген себептері де бар. Мынау Данте Алигридің божественная комедия. Біз енді орысшасын алып отырмыз ғой. Енді оны құдіретті комедия дейді, түрлі-түрлі айтып. Оны Мұқағали Мақатаев аударған. Бізде Қазақта аударған жалғыз Мұқағали Мақатаев па? Бұл өте үлкен күрделі дүние ғой. Бұл жерде діни, философиялық, тарихи жағдайлар бәрі бар дүние ғой бұны. Енді оны аудару үшін үлкен білім керек болып тұр ғой. Мұхтар Мағауиннің да естелігін оқығам Мұқағалиға байланысты. Сіз сонда бұл жерге түгел келтіріпсіз. Мұхтар Мағауин Мұқағали Мақатаев үйіне қонаққа шақырады. Жаңағы Данте Алигриді аударған кезде тағдыр тәлкегі деп соған кішкене пікір таластырады. Содан ақыры құдайлық комедия деп келеме солай ғой. Құдіретті комедия. Құдіретті комедия деп алады. Кейін Иран Қайып айтып жүрді, бұл тағдыр тәлкегі де емес, құдіретті комедия емес, бұны құдайлық комедия деп алу керек деп. Бұны аударуға берді ғой енді Мұқағалиға. Сен көрші деп. Содан кейін Мұқағали күн-түн демей, ол енді бойындағы бүткіл күш-қуатын, білімін осыған арнаған ғой. Осыдан кейін қалам ұстамай, бәленбай айға жақын жүрген. Соны біткіп кейін кезде бұны баспагерлер жоқ шықпайды дейді ғой. Сонда Мағауин түкесінен тік тұрып, бұл деген осылай да осылай, осылай қазақ үшін осындай осындай деп жаңағы түсіндіргеннен кейін барып баспаға ұсынады. Содан кейін Мағауин айтады, бұны тек қана жай баспагерлер емес, бұны өте жоғары деңгейде безендірейік. Сөйтеді тағы кім деген художникке тапсырады, ол где-то ай көлемінде бұның неше түрлі жаңағы сол мықты суретші дейді ғой, сол безендіру үшін. Безендіру. Соны сөйтеді тағы бұны шығарып Москваның барғанда кітаптар көрмесіне қояды ғой. Сонда Қазақстандағы Союздағы бірінші жүлдені жеңіп алады. Осы кітап. Бұған Мұхтар Мағауиннің қосқан үлесі теңдесі жоқ. Үлес қосады. Содан кейін бұл кітап шыққаннан кейін тиражды өте көп болады. Соңын Мұхтар Мағауинді үйіне қонаққа шақырып, жаңағы лашынекеу шайын беріп, сөйтіп жаңағы достық, бауырластық, ана сонда шығармашылық бірлестік деген бар ғой, бірін бірі дәріптеу арқылы сол жұлдыз. Бұрынғы осы сол кездегі азаматтар біріне бірі деген қамқорлығы өте жоғары болған ғой шығармашылықпенен. Соның біреуісі Мұхтар Мағауин. Өмірдің заңдылығы адамның бір анау орысшаға келтіреміз ғой, адамның ақ күмәні деп жатады ғой. Енді Мұқағалидың анау екі шығармасы әсіресе Райымбек, Райымбек, сосын Мостр жаназасы. Бұл Мұқағалидың ақ күмәні. Ал енді мына шығарма Мұқағали Жақыпжанда осы журналистикада қаламгерлікте енгені жарты ғасыр алып еңбек етіп. Бұл да Жақыпжанның ақ күмәні тәріздес қорытынды және шын мәнінде үлкен биікке шығарған кісі ғой. Жүрек жүр деген менің сөзім, соның бағасы деп ойлаймын. Кең дүние төсіңді ашып мен келемін деген Жақыпжан ағаның роман эссесі Жақыпжан ағаның жинағанының біраз дүние сияқты. Жақыпжан аға бұдан әріде жалғастырып тура осындай керемет дүниелерді өмірге әкеледі ғой деп сенемін. Мұқағалидың жырларын жатқа білмейтін қазақ жоқ.
Бірақ осы кітаптың ішінде біз білмейтін талай тылсым дүниелер бар екен. Жалғасын табады ғой деп ойлаймын. Жақсы аға творчестволық табыс тілейміз. Бұл жалпы журналды өмірге әкелген кезде Мұқағалидың ертең тарихи танымдық дүниесі білінсін. Ертең Мұқағали туралы біреу қалам тартатын болса, содан барлығын осы Мұқағали журналын тапсын деген ниетпенен сол Мұқағалиді біз насихаттадық. Бұл жерде батықтың еңбегі көп журнал шығаруда. Мен сол журнал шығарудың үлкен қамқоршысы болдым. Бұл Мұқағалидің жаңағы тарихи дүниесін қалдыру үлкен мақсатымыз болды. Сол мақсатпен жиналған дүниені мен енді жаңағы айтып отырмын ғой, соған көптеген өзіміздің бір туар әдебиеттің үлкен биік азаматтарымен интервью жасап үлгердім, соның бәрі журналға шықты, соның бәрі айтылды. Ертең Мұқағалиді біреу зерттейтін болса, сол дайын дүние жасап кетейік деген үлкен мақсатпен болды. Ал мына кітап Мұқағалидің адами бейнесі. Жаңағы үлкен-үлкен тұлғалармен жаңағы сөйлесуі, бір тұлғалармен достасуы, сол тұлғалардың айналасында бұл жерде Мұқағали жақсы ақын деген бір ауыз сөз жоқ. Мұқағалидің адами перзенттік парыздары, соны мен баяндап шықтым. Бұл роман эссені Мұқағалидің өзін, ортасын, отбасын жақсы білетін адам жазып отыр. Мұқағалидан басқа да көптеген аяулы бейнелер бар. Және бір айта кетейін дегеніміз, белгілі шығармаларының, туындыларының қай кезде қалай жазылғаны туралы да деректер жинақталып берілген. Тілі көркем, жеңіл оқылады. Мағлұматтарға толы мұндай кітаптардың назардан тыс қалмағаны жөн ғой деп ойлаймыз. Кітап оқыңыздар ағайын.